бірі көрші енді бірі бауырымызға арағайындық жасап бітімгерлік миссиясын атқарған қазақ билігінің даналығын әлем алпауыттары мойындады да. жалаң ұран емес нақты дерекпен сөйлесек жақында астана тіресіп жүргендердің сұхбат жүргізетін алаңына айналуы ықтимал сөздері барысында сириядағы соғысқа нүкте қойылмаса да қарсыластар бейбітшілікке қарай қадам жасайды деп күтіліп отыр бұл деген бір үстелдің басында жинала алмай жүргендер үшін үлкен жеңіс қазақстан тарап жақ және де жай ғана бейтарап емес негізгі осы келіссөздерге түрткі болып отырған негізгі үш ел ресей иранмен түркиямен бірдей қарым қатынасы жақсы мол сенімге ие жақтардың бірі Сонтан да бұл келіссөздің астында өтіп отыруның -өт өт өт да бір себебі осында бұл Қазақстан халықаралық беделінің өсуіне менің шетелдегі әріптестерім осы бағасын бере отыра астананың осы осындай секілді жаңа кездесулер саммиттердің өтуінің арқасында ә, азиялық женева сияқты мәртебеге ие болып жатыр дейді бұл біздегі емес сырттағы бақылаушылардың сарапшылардың пікірі меніңше осындай секілді бағаның берілуі бұл әрине еліміздің халықаралық беделіне оң ықпалын тигізеді астанада өтетін сириядағы қуалды реттеу жөніндегі келіссөздерге дайындық барсын, елбасы ресей федерациясының президенті владимир Путин мен телефон арқылы талқылады сондай ақ әңгіме барысында жақтан ынтымақтастықтың жағдайы мен келешегі туралы да пікірлесті